бірінші класстан бастап бокске барды. Одан бассейн, бір күн бассейн, бір күн бокс. Содан күреске барды. Одан да тайквондоға барды. Одан домбыраға барды. Одан гимнастикаға барды. Сөйтіп жүріп, оралып келіп бокске келді. Бокске қатысып жүргенде өзінің қатарларын нокаутқа түсіріп келетін. Өзім мен айтатын, бокске барғанда сен неге ойнап жүрмейсің? Боксты оны нокаутқа неге түсіресің деп. Ойнап неге жүрмейсің деп айтатынмын. Ал ол, папа, олай болмайды деп айтатын. Жарысқа барып келген кезде жеңіп келатып, сонда түсімде, мама, мен саған бірдеңе алып келатырмын деп түсіме кірді да, оянсам түсім екен. Сәмінделі бірдеңе жаңағы вазы ма, хрустальный ваза алып келіп, қуаныш ол да мысалға балам, мама, мен саған мынандай әкелдім ғой деп жатыр. Балама айтқанмын, балама, мына боксым таста шеш, енді өстің, маған да көмекші керек қой деп айтқанда, ол балам отырып-отырып айтқаны, папа, мен бұл боксты тастамайым, бір шыңына жетпей қоймайым деп. Мен оның матчын қарағанда отырмайын, тұрам, қолда көрістім. Мына телевизор қарап тұрғанда басқа жаққа кетіп қалсам, ұтылып қалатын сияқты болады да, телевизордың алдында отырам ғой, телевизордың алдында. Отқан кезде бәріміз «Уре!» деп аттыр келеміз. Ал балам мынау олимпиадада орын алып, жүлде алып, біздің туымызды көтеріп, биік ұстап алып келуіме тілегіміз білдіреміз. Берік балам, мақсатыңа жетіп жатсың, жолдамаңды алдың, енді міне олимпиада Риоға баратсың, жолың болсын, жеңіс тілейміз. Артыңда семьяң бар, бала шағаң, жұбайың, атаның, ағайын тума, отаның бәрі тілекші саған. Жеңіс тілейміз, жеңіс! Алға, Қазақстан!